Жапонияда туристерге қызмет көрсететін роботтар құрастырыла бастады. Олар әуежайда саяхаттанушыларға валюта бағамының өзгерісін жеткізеді. Ал Австрияның шаруа қожалықтарындағы сауыншылық қызметке кәдімгі роботтар тартыла бастады. Адамдардың жұмысын жеңілдеткен заманауи технологиялардың жемісі туралы Ернат Қашқын мәлімдейді. Токио әуежайында туристерге валюта бағамын хабарлап тұратын робот пайда болды. Сонымен қатар ол жақын маңдағы валюта айырбастау бекетіне жол сілтеп жібереді. Бойы 58 сантиметрге жететін құлтемір үш тілде, ағылшын, жапон және қытай тілдерінде тілдеседі. Бұл әуежайға көптеген шетел туристер келеді. Ол доллар мен евроның бүгінгі бағамын айтып бере алады. Сүйкімді роботпен суретке түсуге құмар туристер қатары жетіп артылады. Ал балалар оған түрлі сұрақтар қойып, еш тосылмай жауап бергеніне таң тамаша. Мына кішкентай робот жылы шырайлы, көздері арлы-берлі қозғалып, әрі от шашып тұрады. Бұл роботтың басқа да түрлері бар. Олар Жапония, Үндістан мен Сауд Арабиясындағы университеттердің зерттеу бағдарламаларын жүргізуге атсалысуда. Ал Австралиядағы робот қалада емес, далада қызмет көрсетеді. Ол сиыр сауатын құлтемір. Заманауи сауыншы едің оңтүстік шығысында Тасмания штатындағы фермада еңбек етеді. Оның жұмыс деп жүргеніне 4 жылдан асқан. Бұл роботтың қызметін пайдаланудағы айырмашылық электр энергиясына ақша төлейсің. Ал ол жұмыс күшін жоғалтпай сиырды сауып береді. Жүйенің тиімділігіне қарамастан қазір Австралиядағы фермаларда осындай 40 робот қана жұмыс істеп тұр. Оны тәжірибеге енгізген зерттеушілер мұның себебін шаруаларға қажет ақпарат жетпей жатыр деп түсіндіреді. Олар Маркус Крауденнің шаруа қожалығын басқаларға үлгі ретінде көрсетуде. Адамдар бұл жүйе қаншалықты тиімді жұмыс істейді және оны қалай пайдалануға болады деп сұрайды. Маркус осы роботтың арқасында өте аз шығын жұмсап, еңбек өнімділігін арттырып, кәсібін дөңгелетіп отыр. Сиыр сауатын роботтардың болашағы зор. Зерттеушілер сауыншы роботтардың сәрекетіне тұрақты мониторинг жасап отыр. Оны сынақтан толық өткізу жобасы 2 жылға созылмақ. Ернат Қашқынов, Жадыра Джазина, 24 KZ.